31 мамыр саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Бүгін бүкіл ел аумағында нәубет жылдары солақай саясаттың құрбаны болған миллиондаған адамға құран бағышталып, ескерткіштерге гүл шоқтар қойылды. Ал заңға сәйкес зұлматты заманда жазықсыз айыпталып, жазар қалған азаматтарға бір жолғы қаржылай өтемақы төленеді. Мәселен, 2023-2023 жылдар аралығында республикалық бюджет есебінен жалпы соммасы 2 миллиард 900 миллион теңгеге қаржы бөлінген. Ал өтемақы мөлшері 2769 теңге мен 369200 теңге аралығында болып отыр. Биыл бұл мақсатта 1 миллиард 200 миллион теңге қарастырылған. Сондай-ақ саяси қуғын-сүргін құрбандары мен қудалаудан зардап шеккен мүгедектігі бар немесе зейнеткер адамдарға 4542 теңге көлемінде арнаулы мемлекеттік жәрдемақы беріліп отыр. Жауапты ведомство өкілдері кейінгі 18 жыл ішінде арнаулы жәрдемақыны төлеуге 16 миллиард 900 миллион теңге бөлінгенін айтты. Ал биыл көмек қаржы 26833 азаматқа үлестірілмек. Ол үшін 1 миллиард 500 миллион теңге қарастырылған, әрі қуғын сүргін құрбаны деп танылған жандар өздеріне ыңғайлы уақытта еңбек демалысына шығып, қарттар мен мүгедектігі бар адамдарға арналған интернат үйлерге бірінші кезекте орналаса алады. Сәйкесінше мұндай орталықтарда не қажетімен толық мемлекет қамтамасыз етеді. Сондай-ақ протездік, ортопедиялық бұйымдарға жеңілдік беріліп, оңалтуға байланысты мәселелер бойынша адвокаттардан тегін кеңес алуға құқылы. Бұдан бөлек әкімдіктер саяси қуғындауға ұшыраған және ақталған адамдарға материалдық және өзге де көмек түрлерін көрсетуге мүдделі.